Мына дәптерде бұл Фурбидің алғашқы беттері. Ғылым мен өнерді біріктірудің жолын іздедім. Міне, мына жерде сұрақтар жазулы, ал мына жерде оның шешу әдістері. Бұл жобаларды көп ойландым, көп ойластырдым. Мұның бәрі тегін емес, оны жетілдіру үшін ұзақ тер төгуге тура келді. Мұнда псевдокодтардың бөлшегі жазулы. Ал мұнда моторлардың әртүрлі және тағы да сол сияқтылардың сурет салынған. Әуел баста Фурбидің екі көзі, сосын астыңғы жағында батарейкасы болды. Сосын біз ол тамақ іше алатындай, сөйлей алатындай болу керек дедік. Сөйтіп кішкене күрделендірдік. Сосын әлгі мотор арқылы көзі мен құлағын, аузын қимылдатып, денесі қозғалатындай жасауым керек болды. Сондай-ақ мен оң көзін бір уақытта жымыңдатқанын қаладым. Сосын мен камерамен пікірлерден бір төтелей байланысты ойлап таптым, әрі ол ойым жүзеге асты. Сосын мен қарекеттің бәрін адам сияқты жасағанын қаладым. Сол үшін де маған сурет сала бастауға тура келді. Міне, мына өзіме де түртіп алғандарым. Бұрышында механика өте көп деп жазылып тұр. Бұл ащы шындық еді. Бұл қима түріндегі алғашқы сызбам. Мыналардың барлығы кішкентай бөлшектер және құрттан да кішкентай қозғалыс келтіретін құрылғы тағы басқасы. Сонымен мен мұны жүзеге асыру үшін детальдар жинай бастадым. Іске кірісіп оларды бір-біріне жалғай бастадым. Тіпті қапияда саусағымды да кесіп алдым. Мынау менің құрқылтайдың ұясындай шеберханам, ал мынау Фурби басқарған алғашқы камера. Жарым-жартылай жиналған Фурби. Қораптағы еңкею датчигін көріп тұрсыз ба? Мұның барлығын жай ғана пластиктен қиып алғам. Миллион шұрық тесігі бар мына жер бастың шүйде тұсы. Ақыры бітірдім. Барлығы дайын. Мынау кішкентай Фурби. Жоқ, мынау одан гөрі кішкентай нашақор құлтемірге ұқсайды. Кішкентай құлтемірді неліктен қалай жақсы көретінді енді түсінген шығарсыздар. Маған әйелім, бәлки саған ұнаса ұнайтын шығар, басқасына ол ұнамайтын анық деген еді. Ол маған көмектесе бастады. Менің әйелім Кристи, мәңгілік музам және адал серіктесім. Міне, ол сурет салып жатыр. Ол тумысынан керемет суретші. Ол сұлбаларды келтіріп алады да түрлі ракурста түрлетіп сала алады. Маған төменгі бұрыштағы шылымыстаған құлтемірін ап қалды. Менен басқа ешкімге ұнамаған. Ол басқа нұсқаларын сала бастады. Ол кезде Биани Бейбис жұмсақ ойыншықтар өте танымал еді. Біз оның басқа сериясын жасаймыз деп шештік. Міне, шашы қалың, шағын қызғылт қуыршақ. Міне, тағы біреуі. Ақыры іс қылмадық. Неге екенін білемін. Ал ең жақсы көретін мынау құбжық Фурби. Үш қызым бар. Олар құдды бір жануардың өміріне араша түсіп жүргенде көрінеді. Кішкентай серва қозғалтқышы. Мен сәлем, менің атым Фурби, мен жақсы жанмын деген бейнені жазып алдым. Сосын мен оған қолымды созам, ол да созады. Сондай-ақ оны қытықтауға болады. Қолымды тегізсем, ха-ха-ха деп күле жөнеледі. Міне, біз оны осы күйінде сатып жібердік. Негізі, Hasbro компаниясында, яғни Tiger Electronics'ты айтып тұрмын. Біз мұндай ойыншықты жасағымыз келеді. Білесіз бе, ойыншық көрмесіне дейін 13 аптадай қалды. Біз сізді ойыншық жасауға жұмысқа аламыз деді. Сөйтіп біз Дэйв екеуміз істі бастап кеттік. Көбіне мен жұмыс істедім, өйткені механиканы жасау керек болды. Маған білмегеннің бәрін үйренуге тура келді. SolidWorks-пен бір бағдарламада жұмыс істей бастадым. Бұл сыла пайда болмастан бұрын басталды, әрі қарапайым және прототиптеу болған жоқ. Бізде прототипке жететін ақшамыз болған жоқ. Прототипке де базынаулақ ақша берді. Сосын мен ескі танысыма қоңырау шалдым. Ол General Motors'тың жабылып қалған прототиптер зауытында жұмыс жасаған. Олар, жарайды, жасаймыз деді. Сыртқы қабығын, жабынын түгел жасап берді. Олардың тарапынан үлкен жомарттық болды. Ал камеран мен Hewlett Packard'тың қиып алдым. Біз онда жексенбіде ұрланып кірдік. Қолымызда тек файлдар бар диск болды. Оларда жабық жүйе, ештеңені оңай аша алмайсың. Әйтеуір ашып, барлығын мониторға жазып алдық. Ал жексенбіде біз оны бөлшегімен шығара бастадық. Осылайша жұмыс соңына таяды. Ал ойыншықтар кішкентай Гарфилдке ұқсайтын. Сенесіз бе, Hasbro осының арқасында $1,5 миллиард пайда көрді. Маған да аз-маз қол үздік дейді. Маған мұның бәрі неге керек? Ойыншық жасаудың не қажеті бар? Әрине балалар үшін. Мынау Фурбиді құшақтаған кенже қызым. Әлі күнге ойнайды солармен. Зейнетке шықтым. Бой шағасында керемет үйімізде бар. Сосын мен Toy Innovation деген фирманың негізін қаладым. Мэтл екеуміздің Айви Ростақ әйелмен екеуміздің бірнеше жобамыз болды. Біз Miracle Movies Baby қуыршағын жасап шығардық. Ол туралы Wired журналында жазды. Басқа да жобалармен айналыстық. Одан кейін тағы бір компания құрдым. Олар жасөспірімдерге арналған интернетке қосылатын аппараттар шығарумен шұғылданады. Тіпті ГЭС көрмесінде ең үздік инновация үшін жүлделі орынға ие болды. Бірақ мұның бәріне жалықтым. Мақұл, мен жай ғана дедім. Бірде қолыма динозаврлар туралы ескі кассета түсті. Оны басқа жігітке қарауға бердім. Ол қарап шықты да, динозаврлар жасағысы келіп кетті. Олар тіпті күн ұзаққа баса алмай жұмыс жасауға дайын екендіктерін айтты. Мақұл, ендеше динозаврлар жасап көрейік деуден басқа ештеңе қалмады. Идея бойынша заманауи технологияның бар мүмкіндігін пайдалана отырып, динозаврдың клонын жасағымыз келді. Бұл істе жетекші орынға шығып, бәрін жасайтын қарапайым құлтемір емес, тірі динозаврға ұқсайтын құлтемірді жасағымыз келді. Байқап көрдік. Камаразаврды таңдадым, өйткені Солтүстік Америкадағы кең тараған зауроподтар солар. Бізде камаразавр
динозаврдың толық қаңқасы болды. Бұл оның баласы. Жұмысты бастап кеттік. На цыпочках деп аталатын мына кітап Патагониядан зауроподтың терісінің қалай табылғанынан сыр шертеді. Мынау кітаптан алынған сурет. Мен мүсіншіге мына бөрткен терін дәл берудің барлық амалын қарастыр деп өтіндім. Ал мынау кішкентай камаразаврдың қаңқасы, бірақ барлық пропорциясы дұрыс. Бүкіл пропорциясы бүге-шүгесіне дейін тексеріліп шыққан, өйткені мимикрия дейтін нәрсені тауып алдым. Егер дұрыс өлшесем, ол кәдімгі тірі жан сияқты қозғалуы керек. Сонымен міне мотор. Дәл осы уақыт аралығында қалған бөлшектерді де қостық. Бас сүйегін былай жасадық. Мынау бас сүйек. Мынау соған салынған сызбаларым. Міне мынау жұмсақ матадан жасалған терінің нұсқалары. Мынау бас сүйектің ішіндегі механизм. Мальталық қозғалтқышы құрылысына ұқсайды. Міне мынау қозғалтқы құрылысының прототиптері. Бірақ бұлар өте тұрпайы болды. Оларды тек шамалы байқап көрдік. Камаразаврдың бас сүйегінен айнымайтын бас сүйек. Мынау линзаның ар жағындағы фотоға арнайы түсетін көз. Ал мынау алғашқы үш өлшемді макет немесе мөлдір макет. Бұл динозаврдың алғашқы компьютерлік нұсқасы. Оған көзіңді сатып қарауға болады, өйткені ол тартымды. Ғылым мен өнер, басқа да полипрофилді салаларды сабақтастырғанда маған ұнайтын бір ғана нәрсе, ол құлтемірді жасап, сосын сәл артқа шегініп, жаңа форма жасауға болады, яғни жұмыс барысында артқа не алға жылжуға болады. Алдыңғы аяқтардағы сервомотор, біз оларды бұлшықет формасында жасауымыз керек болды. Олар қапталуы керек еді. Мұның бәрі қалыпты жұмыс істеу үшін әжептәуір шаруа тындырдық. Құдды тірі сияқты ақырын ғана майысып, қозғалу үшін мойыны мен құйрығына кабель орнатылды. Теріні жасап шығарудың жөні бөлек. Бұл өте қиын тұсы. Суретшілерді жалдап алып, динозаврдың сезімі мен қарекетін түсінуге талпынамыз. Жоқ, бұл жарамайды. Біз динозаврды жасап жатырмыз ғой. Солай ма? Біз оны тірілтуге талпынып жатырмыз. Енді сіз аласыз да динозаврға саз балшық жағып тастайсыз. Әуелі динозаврдың мүсінін жасау керек. Динозавр десе ішкенасын жерге қоятын кісіні жалдадық. Ол қасыққа ұқсайтын тістерін бүкіл денесін, яғни мүсінін соғып берді. Бұл Джон Сасока. Қанеке, Джон, бері жақындаңыз. Рахмет, Джон. Саған үлкен рахмет. Ал енді барда жұмыс істе, жарай ма? Міне осылай. Бұл өте өрескел қате. Байқамай айтып қалдым. Міне, мынау кішкентай Плео. Олар сіздердің алдарыңызда. Оларды әкелген кезде өте кішкентай болады. Олар сіздермен бірге өмір сүрген сайын есейе түседі. Бейне бір қателіктен сабақ алатындай. Мынаусы қазір ұйықтап жатыр. Қараңызшы. Плео, тұр. Мұнда кел. Ал анаусы мені тыңдап тұр. 40 датчик тұр ішінде, 7 процессор. 14 шағын мотор, сондай ақ. Бірақ бізге онда не бар екені қызықтырмайды ғой. Олар тек керемет таңғаларлық, солай ма? Бұл жобаның негізгі мәні, негізгі мақсаты да осы еді. Қараңыз, қорықпаңыз, көрдіңіз бе? Өте үлкен және сұмдық қатты. Еркем менің, тұра ғой. Олар бала сияқты, рас. Ол тамақ ішкісі келеді. Мен сіздерге оны 4 жылдан бері қалай тамақтандырып келе жатқанымды көрсетейін. Міне, былай. Міне саған аздаған ақша, Плео. Ақылыңнан айналдым. Инвесторлар да осылай ойлайды. Жарайсың, Плео. Ол әшейін сүйкімді балақайлар. Білесіз бе, анағұрлым адамгершілікті болу үшін адамдар бір-бірінің қайғы, қуанышын бөлісе білу керек дегенге сенеміз. Сіздер сөзсіз сүйіп қалатын құлтемірлер жасау арқылы осыған бір септігімізді тигіземіз деп ойлаймыз. Жоқ, ол роботтарға арналған роботтар емес, олар шамасы қамқор роботтар болатын шығар. Уақыт өте олар өзгереді. Бірақ негізінен олар қамқорлық танытатын болады. Ендеше қарайық. Бәлки Югоп бұл мақсатқа әлі жетпеген шығар деп ойлаймыз. Біз тек есікті сәл аштық. Табалдырықтан аттау барлығымыздың еншімізде. Біз пайдалы құрылғыларды да қостық. Айып етпе, Плео. Оның денесінде USB және CD карта бар. Сіз онымен ойыңызға келгеннің бәрін жасай аласыз. Кез келген қоса алады. Кез келген. Рахмет. Рахмет, Джон. Кез келген Плеоны іске қосып, оның мінез қарекетін бастан аяқ жаңадан жасай алады. Оны есалаң қылуға болады, немесе әлде біреу айтпақшы мінез құлқын өзгертуге болады. Не қаласаңыз да. Балалар оған жаңа дыбыстар шығаруды үйрете алады, оған тыйым салу қиын. Біздің бір аниматор Плеоға Budweiser сырасының жарнамасындағыда қалай деуді үйретіп қойды. Ол оған ұнайды. Олар өте күлкілі. Осылай. Қалай? Плеоны сізде сатып аларсыз деп үміттенемін.
Тағы не айтпай қалғанымды білмеймін, бірақ сөз соңында айтарым, егер біз осы бағытта алға жылжи берсек, балаларымызға ең жақсы достар ойлап шығарамыз. Сол себепті Плеоға біздің қоғам алдындағы жауапкершілігіміз артылған. Сондықтан Плео нәзік, жұмсақ, қамқор. Мен арманымызды жүзеге асыратынымызға үміттенемін. Рахмет сіздерге. Көп рахмет.